Жамбыл облысында өндіріс орнында екі жұмысшы қаза тапты. Олар фосфорын тоқтайтын қондырғыны жөндеп жатқанда құрылғы қосылып кеткен. Қазір Жамбыл облысында ғарптесім Нұрдос Болатұлы тікелей байланыста. Нұрдос, қайғылы жағдай қашан болған, баяндап берсеңіз. Рахмет, Дархан. Оқиға кеше кешкісін қазы асфат серіктестігінің Сарысу аудандағы бөлімшесінде болған. Аудандағы Қаратау кен өндіру комбинатындағы фосфорын тоқтайтын құрылғы жөндеу кезінде ол кенеттен іске қосылған. Ішінде 5 жұмысшы болған екен. 1987 және 1994 жылғы туған екі қызметкер оқиға орнында бірден қайтыс болған. Ақпаратқа сай олар дәнекерлеуші және слесары болып жұмыс істеген, ал өзге 3 адам түрлі дене жарақаттарын алған. Қазіргі таңда аталған іске қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары басталған. Оқыс оқиғаға қатысты тың деректер болып жатса, алдағы шығарымда хабарлайтын боламын. Әзірге мендегі бар ақпар осы. Дархан. Рахмет, Нұрдос, өзіңізден жаңалық күтеміз.